Кеше ғана іске қосылған отбасы, әйелдер және балаларға арналған 111 аманат мемлекеттік бірыңғай байланыс орталығында бір тәулікте 400-ден аса қоңырау түсті. Мамандардың айтуынша, көпшілік психологиялық, құқықтық, әлеуметтік көмекке мұқтаж. Кеңес алушылар қатары арта түседі. Сол себепті кол операторларды көбейту көзделеді. Тақырыпты Мерей Мұратханқызы сабақтайды. Елде күн сайын 6 балаға қарсы қылмыс жасалады. 342 әйел тұрмыстық зорлық-зомбылыққа душар болады. Жыл сайынғы статистика бұл. Мамандар әйелдер мен балалардың іштен тыңбай, көрген қорлығын ашық не анонимді түрде жариялай бастағанын айтады. Ал мемлекеттік бірыңғай байланыс орталығы оқиғаларды дер кезінде тіркеп, шешімін табуға септеседі. Байланыс орталығы мемлекеттік органдармен, акиматтармен, ішкі істер министрлігімен, полиция департаменттерімен және балалар жөніндегі уәкіл институтмен тікелей жұмыс жасайтын болады. Барлық операторларынан қоңырау шалу тегін. Байланыс орталығы іске қосылған алғашқы тәулікте 400-ден аса қоңырау түскен, көбінде отбасылық жанжал жайы көтеріледі. Мамандарымыз қоңырау шалушымен сөйлеседі. Толық ақпарат алу үшін сұрақ қойып отырады. Себебі ойын дұрыс жеткізе алатындар аз. Осы жауаптар негізінде қажетті мемлекеттік органға шығып, мәселенің шешімін табуға тырысады. Келіп түскен өтінішке кейде бір сағат ішінде жауап табылады. Күрделі болса, бірнеше тәулікке ұласады. Бірақ қоңырау шалушымен біз ұдайы байланыста боламыз. Тұрмыстық зорлық-зомбылық пен буллинг енді бір ғана жанияның мәселесі емес. Зардап шегушілер жан айқайын арнайы кол орталық арқылы жеткізе алады. Ең бастысы бұған тегін психологиялық және құқықтық кеңес беріледі. Егер сіз де осындай жағдайдың құрбаны болсаңыз, 111 нөміріне хабарласа аласыз. Мамандар тәулік бойы жұмыс істейді. Мерей Мұратханқызы, Бағдат Қайыркен, хабар 24.